Ал Алматыдағы Қазақтың спорт және туризм академиясында футзалдан ұлттық лига жеңімпаздарымен алаң иелері жолдастық кездесу өткізді. Қысқа универсиаданы қолдау мақсатында және ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналған ойында академия командасы жеңіске жетті. Естеріңізге салайық, бұған дейін өткен футзалдан ұлттық студенттер лигасында Халықаралық технологиялар университетінің футболшылары жеңімпаз атанған еді. Бәсекеге барлығы 46 команда қатысқан болатын. Барша қазақ жұртшылығына белгілі, біздің елімізде 17 жылы осы міне бір жарым айдың төңірегінде елімізде үлкен байрақты бәсеке дүниежүзілік қысқы студенттер университеті өтеді. Осы университеттерді насихаттау мақсатында және қолдау көрсету мақсатында осы бүгінгі біздің футбол додасы өткізіліп отыр.